Концентрацияға байланысты 10 есеп. Математиканы ең қызық жолдармен түсіндіремін. YouTube каналыма тіркелуді ұмытпа. Сәлем балалар, бүгін мен сендерге концентрацияға байланысты 10 түрлі есепті шығарып көрсететін боламын. Бірінші есеп. 15 литр 10% тұз ерітіндісіне 5% тұз ерітіндісі араластырылып, 8% ерітінді алынды. Міне, бірінші тұз ерітіндісі дегеніміз ол тұзды су. Яғни оның құрамында тұз және су болады. Бірінші сұйықтықтың салмағы 15 литр екен, мұндағы тұздың мөлшері 10%. Жалпы мына ыдыстың іші 100% болу керек, 10%-ымыз тұз болса, қалған 90%-ы су болады деген сөз. Осы суға тұздылығы 5%-дық тұзды су араластырылды. Тұзы 5% болса, демек суы 95% болады деген сөз. Тең, осы екі суды араластырған кезде бізде үшінші су шығады, оның тұздылығы 8% екен. Ал судың мөлшері демек 92% болады деген сөз. Бізден сұрап тұр, мына жер қанша деп тұр. Ал үшінші пайда болған сұйықтықтың салмағы бұл 15 пен осы x-ті қосқанға тең болады. Енді қараңыздаршы, тұздың сандары аз болып тұр ма, әлде судың сандары аз болып тұр ма? Әрине, тұздың сандары аз болып тұр, демек жоғарыдағы санды осы тұздың сандарына көбейтіп шығамыз. 15-ті 10-ға көбейтсек 150, x-ті 5-ке көбейтсек 5x, 15-ті 8-ге көбейтсек 120, қосылған x-ті 8-ге көбейтсек 8x. 150-ден 120-ны азайтсақ 30, 8x-тан 5x-ті азайтсақ 3x болады. X-ті табу үшін 30-ды бөлеміз 3-ке, сонда x-іміз тең болады екен 10-ға. Екінші есеп. 50% қышқыл ерітіндісін алу үшін 30 грамм 15% қышқыл ерітіндісіне 75% сол қышқыл ерітіндісін қосу керек. Қосатын 75% қышқыл ерітіндісінің массасын табыңыз дейді. Ең алдымен бір қышқыл ерітіндісіне қосамыз екінші қышқыл ерітіндісін. Сол кезде бізде шығады тағы бір қышқыл ерітіндісі. 50% қышқыл ерітіндісін алу үшін, демек ең соңындамын 50% қышқыл ерітіндісін алу үшін. Бұл жерде қышқыл ерітіндісі бар және құрамында су бар. 50% қышқыл ерітіндісі болса, оның қалған 50% су болады екен. 30 грамм 15% қышқыл ерітіндісіне, мына сұйықтықтың салмағы 30 грамм, қышқыл ерітіндісі 15%, демек қалған 85% су деген сөз. Осыған 75% қышқыл ерітіндісі қосылған. Яғни қышқыл ерітіндісі 75% болса, қалған 25% су болады екен. Бізден сұрап тұр, мына жерді табыңдар деп тұр. Ал мына жерді біз 30 бен x-тің қосындысы деп аламыз. Енді қарап тұрсақ, қышқылдың сандары аз ба, әлде судың сандары аз ба? Әрине, қышқылдың сандары аз, сондықтан біз мына төбесіндегі сандарды қышқылдың сандарына көбейтетін боламыз. 30-ды 15-ке көбейтеміз 450. Қосылған x-ті 75-ке көбейтсек 75x. Тең 30 плюс x-ті көбейтеміз 50-ге. 450 қосылған 75x. 30-ды 50-ге көбейтетін болсақ 1500. Қосылған 50x. X-тарды ықшамдайық, 75x-тан 50x-ті азайтатын болсақ 25x. 1000-нан 450-ді азайтатын болсақ 1050 қалады. X тең 1050-ді 25-ке бөлетін болсақ 42. Демек жауабымыз 42 екен. Үшінші есеп. Құрамында никельдің мөлшері 5% және 40%-ті құрайтын болаттың екі түрлі сорты бар. Құрамындағы никельдің мөлшері 30% болатын 140 тонна болат алу үшін екі сорттың әрқайсынан неше тоннадан алу керек. Яғни болаттың екі түрлі сорты бар екен, мынау бірінші сорты болсын, мынау екінші сорты болсын. Болаттың құрамы никельден және тағы да бір заттан тұрады. Бірінші сортында никельдің мөлшері 5% екен, ал екінші заттың пайызы демек 95% болады деген сөз. Екінші сортында никельдің мөлшері 40%, ал екінші заттың мөлшері демек 60% болады. Шыққан болаттың құрамда никельдің мөлшері 30%, демек екінші заттың мөлшері 70% болады деген сөз, және 140 тонна болады екен. Енді бірінші сортын, мәселен, x тонна деп алатын болсақ, екінші сорттың мөлшерін, салмағын 140 тоннадан x-ті алғанға тең деп жазамыз.
Енді осы жерде никельдің сандары аз болып тұр ма, әлде екінші санның сандары аз болып тұр ма? Никельдің сандары аз болып тұр, сондықтан жоғарыдағы санды осы никельдің сандарына көбейтіп шығамыз. X-ті 5-ке көбейтсек 5x, 140-ті 40-қа көбейтсек 5600, X-ті 40-қа көбейтсек 40x, 140-ті 30-ға көбейтсек 4200 болады. Енді есепті ықшамдайық. 5600-ден азайтамыз 4200-ді 1400 болады. 40-тан 5-ті азайтамыз 35 болады. X-ті табу үшін 1400-ді 35-ке бөлеміз, жауабы 40 болады. Демек, біздің жауабымыз бірінші сорттың салмағы 40 екен, ал екінші сорттың салмағы 140-тан 40-ті азайтатын болсақ 100-ге тең екен. Төртінші есеп. Теңіз суының құрамында 5% тұз бар, массасы бойынша. 80 кг теңіз суына ондағы тұздың мөлшері 4% болу үшін қанша тұщы су құю керек? Мынау теңіз суы болсын, теңіз суын білесіңдер, тұзды болады, яғни құрамында тұз болады және су болады. 80 кг осы теңіз суында тұздылығы 5% екен, демек судың мөлшері 95% болады екен. Осыған тұщы су қосылыпты. Сол кезде пайда болған сұйықтықтың тұздылығы 4% екен. Тұздылығы 4% болса, демек су 96% болады. Қараңыздар, мынау теңіз суына тұщы су қосылып жатыр, иә? Тұщы су дегеніміз, яғни оның құрамында тұз жоқ. Демек тұзға біз 0% дейміз, а суға 100% дейміз. Бізден сұрап тұр, мынау қосылып жатқан тұщы судың салмағын сұрап тұр. Ал мына жер неге тең? Мынаның салмағы мен екінші сұйықтықтың салмағының қосындысына тең болады. Енді қараңыздар, тұздың сандары аз болып тұр ма, әлде судың сандары аз болып тұр ма? Тұздың сандары аз болып тұр, демек жоғарыдағы сандарды осы тұздарға көбейтіп шығамыз. 80-ді 5-ке көбейтсек 400, қосылған x-ті 0-ге көбейтсек 0, тең 80-ді 4-ке көбейтсек 320, қосылған x-ті 4-ке көбейтсек 4x болады. 400-ден 320-ны азайтсақ 80, тең 4x. X тең 80-ді 4-ке бөлсек, жауабы 20 шығады екен. Бесінші есеп. Ерітіндінің 40% тұз. Егер сол ерітіндіге 120 грамм тұз қоссақ, ерітіндінің 70%-ын тұз құрайды. Алғашқы ерітіндідегі тұздың массасын табыңыз. Бірінші ерітінді неке тұздан және судан тұратын ерітінді екен. Осының 40%-ын тұз құрайды екен. Демек, 60% су деген сөз. Осыған дейді, 120 грамм тұз қоссақ, салмағы 120 грамм тұз қоссақ, тұзымыз 100% болады, су жоқ қой, тек тұз қосып жатырмыз, сондықтан суға 0% деп жазамыз. Пайда болған ерітіндінің 70%-ын тұз құрайды дейді. Демек, 30% су екен. Бізден сұрап жатыр, мынау бірінші ерітіндідегі тұздың массасын сұрап жатыр. Ал мына жеріміз x пен 120-ның қосындысына тең болады. Енді қараңыздар, мына жерде тұздың сандары аз болып тұр ма, әлде судың сандары аз болып тұр ма? Судың сандары аз болып тұр, демек мына жоғарыдағы санды осы суға көбейтіп шығамыз. X-ті 60-ға көбейтсек 60x, қосылған 120-ны 0-ге көбейтсек 0, x-ті 30-ға көбейтсек 30x, қосылған 120-ны 30-ға көбейтсек 3600. 60x-тан 30x-ті азайтсақ 30x, тең 3600. X тең 3600-ді 30-ға бөлетін болсақ, 120 болады. Бірақ сұрағында айтады, алғашқы ерітіндідегі, яғни мынадағы тұздың массасын тап. Бұл жердегі ерітіндінің массасы 120 грамм екен, сол 120 граммның 40% тұз екен, яғни 120 граммның 40%-ын табамыз. 40%-ды біз 100-ден 40 деп жазамыз. Пайызды. Енді бұларды, мына жерді біз ондық бөлшекпен жазуымызға болады. Қалай? 0,4 деп жазамыз, 120-ны 0,4-ке көбейтсек, 48 шығады. Мінекей жауабы осы. Алтыншы есеп. 10%-дық 200 грамм қант ерітіндісі мен 20%-дық 300 грамм қант ерітіндісі араластырылды. Мінекей бірінші ерітінді, құрамында қант және су бар,
ерітінді болғаннан кейін. Қанттың концентрациясы 10% екен, салмағы 200 грамм дейді. Осыған концентрациясы 20% болатын, салмағы 300 грамм қант ерітіндісі араластырылды дейді. Қараңыздар, 10 грамм 10% қант болса, демек 90% су деген сөз. 20% қант болса, демек 80% су деген сөз. Енді бізден сұрап жатыр, мынау екеуін араластырған кезде пайда болған қоспаның мына жердегі концентрациясын сұрап тұр. Енді бұл жерде мына салмағын таба аламыз. Біз 200-ге 300-ді қоссақ, мына жеріміз 500 болады. Ал мына жеріміз жалпы іші 100% болу керек қой. Мына жеріміз x% болса, демек 100%-дан осы x-ті алып тастағанға тең болады, мына жеріміз. Енді қараңыздар, қанттың сандары аз болып тұр ма, әлде судың сандары аз болып тұр ма? Қанттың сандары аз болып тұр, демек жоғарыдағы сандарды осы қантқа көбейтеміз. 200-ді 10-ға көбейтсек 2000, қосылған 300-ді 20-ға көбейтсек 6000, тең 500-ді x-ға көбейтсек 500x болады. 2000-ді 6000-ға қоссақ 8000, тең 500x. X-ті табу үшін 8000-ді 500-ге бөлеміз, сонда жауабы 16 болады екен. 7-ші есеп. 10%-тік 800 грамм тұз қоспасынан 25%-тік тұз концентрациясын алу үшін осы қоспаға неше грамм тұз қосу керек? Бірінші ерітінді салмағы 800 грамм екен. Яғни ерітінді болған кезде бұл тұздан және судан тұрады. Тұздың концентрациясы 10% екен, демек суымыз 90% болады деген сөз. Осыған дейді, неше грамм тұз қосу керек? Неше грамм тұз қосу керек? Яғни құрамында су жоқ қой. Суға 0% дейміз да, тұзға 100% дейміз. Неше грамм тұз қосу керек? Сол кезде пайда болған ерітіндінің концентрациясы 25% болады дейді. Демек суымыз 75% деген сөз. Бізден сұрап тұр ғой, қанша тұз қосу керек? Демек тұздың салмағын табамыз, ал мына жер 800 бен x-тің қосындысына тең болады. Енді қараңыздар, тұздың сандары аз болып тұр ма, әлде судың сандары аз болып тұр ма? Менің ойымша, мына жерде 0% болған екен, осы суға көбейту керек сияқты жоғарыдағы сандарды. 800-ді 90-ға көбейтсек 72000 болады. X-ті 0-ге көбейтсек 0 болып кетеді. 800-ді 75-ге көбейтсек 60000. Қосылған x-ті 75-ге көбейтсек 75x болады. 72000-дан 60000-ды азайтсақ 12000. Тең 75x. X-ті табу үшін 12000-ді 75-ге бөлеміз, сонда жауабымыз 160. Демек, мұна бірінші ерітіндіге 160 грамм тұз қосуымыз керек екен. 8-ші есеп. Терезенің алдында тұрған судың салмағы 180 грамм, ал құрамындағы тұздың концентрациясы 15% еді. Бірнеше күннен кейін 60 грамм су буланып кетті. Қалған тұзды судың құрамындағы концентрациясын табыңыз. Терезенің алдында мынадай бір тұзды су тұрған, яғни құрамында оның тұз және су болады. Осы тұзды судың салмағы 180 грамм екен. Ішіндегі тұздың концентрациясы 15%. Демек, суымыз 85% деген сөз. Бірнеше күннен кейін осыдан 60 грамм су буланып кетеді. Су буланып кетеді. Яғни тұз жоқ, тұзды 0% дейміз, қалған 100% су буланып кетеді. Енді су буланып жатқан екен қоспаймыз, керісінше азайтамыз. Сол кезде қалған тұзды судың концентрациясын тап, яғни мына жерді тап деп тұр. Ал мына жеріміз неге тең? Жалпы іші 100% болу керек еді. Бұл жерді 100 азайтылған x деп аламыз. Бұл қалған ерітіндінің салмағын қалай табамыз? Жаңағы 180 грамм тұз ерітіндісінен 60 грамм буланып кетсе, демек 120 грамм су қалады деген сөз. Енді қараңыздар, тұздың сандары аз ба, әлде судың сандары аз ба? Тұздың сандары аз болып тұр, демек жоғарыдағы сандарды осы тұзға көбейтіп шығамыз. 180-ді 15-ге көбейтсек 2700 болады. Азайтылған 60-ты 0-ге көбейтсек 0 болады. 120-ны x-ға көбейтсек 120x. Тең болады 2700 тең 120x. X-ті табу үшін 2700-ді 120-ға бөлеміз. Болады сонда 22,5. 9-ші есеп.
120 грамм шайдың құрамындағы сүттің концентрациясы 5%. Егер шайға тағы 30 грамм сүт қоссақ, шыққан шайдағы сүттің концентрациясы неше пайыз болады? Мынау сүт шай, яғни сүт шайдың құрамында сүт және шай болады. 120 грамм осы сүт шайдың құрамында сүттің концентрациясы 5% екен. Демек, шайымыз 95% болады. Осыған тағы 30 грамм сүт қоссақ дейді. Салмағы 30 грамм, тек қана сүт қосып жатыр, демек шайымыз 0%, сүтімізді 100% деп аламыз. Сол кезде пайда болған сүт шайдағы сүттің концентрациясын сұрап жатыр. Мына жердің салмағын 120-ға 30-ды қосып 150 деп жазамыз. Ал жалпы шайдың құрамын 100% болу керек, x болса, демек мына жерді 100 азайту x деп аламыз. Енді қараңыздар, сүттің сандары аз ба, әлде шайдың сандары аз ба? Сүттің сандары аз, демек біз жоғарыдағы сандарды осы сүттің сандарына көбейтіп шығамыз. 120-ны 5-ке көбейтетін болсақ 600, қосылған 30-ды 100-ге көбейтетін болсақ 3000, тең 150-ді x-ға көбейтсек 150x. 600-ге 3000-ді қоссақ 3600, тең 150x. Бұл жерден x-ті табу үшін 3600-ді бөлеміз 150-ге. Сол кезде x-іміз тең болады 24-ге. 10-ші есеп. Майлылығы 35% болатын 5 литр қаймақты майлылығы 20% болатын 4 литр қаймақпен араластырып, оған және 1 литр су қосты. Майлылығы қандай қаймақ пайда болды? Бірінші қаймағымыз 5 литр, яғни құрамында май және су бар. Майлылығы 35% екен, демек суымыз 65% деген сөз. Осыған 4 литр қаймақ араластырылды, оның майлылығы 20%, демек суымыз 80% болады. Және оған 1 литр су қосты. Демек оның майлылығы жоқ, оған 0 дейміз, ал суға 100%. Бұл 1 литр су. Үшеуін араластырған кезде пайда болған қаймақтың концентрациясын тап дейді. Майлылығын табу керек. Ең алдымен пайда болған қаймақтың майлылығы, салмағы 5, 4, 1. Үшеуін қоссақ 10 болады. Ал жалпы іші 100% болу керек. Мына жеріміз x% болып тұрған болса, асты 100 азайтылған x% болады. Енді бұл жерде майдың сандары аз ба, әлде судың сандары аз ба? Майдың сандары аз болып тұр, демек жоғарыдағы санды осы майға көбейтіп шығамыз. 5-ті 35-ке көбейтсек 175, 4-ті 20-ға көбейтсек 80, 1-ті 0-ге көбейтсек 0, 10-ді x-ға көбейтсек 10x. Демек 175-ке 80-ді қоссақ 255, тең 10x болады. X-ті табу үшін 255-ті бөлеміз 10-ға, сонда x-іміз тең болады 25,5-ке.